Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Түркістан облысында Арыс қаласын қалпына келтіру жұмыстары 17 секторға бөлініп атқарылып жатыр. Әрбір аймаққа республикалық маңызы бар қала мен облыстар бекітіліп жұмыс жүктелген. Қалада болған жарлы салдарынан жалпы 8000-нан астам ғимарат зақымдалған, оның ішінде 7000-нан астам жеке, 104 көпқабатты тұрғын үй мен әлеуметтік және кәсіпкерлік нысандар жөндеуді қажет етеді. Сондай-ақ қайта салынатындар да бар. Жарылыстан баспанасыз қалған Бердімұраттар отбасы күні кеше су жаңа үйдің кілтін қолына алды. Алтыншы аймаққа жауапты Қызылорда облысы мен жергілікті Созақ ауданының құрылысшылары үй жарамсыз қалған жанұяға жайлы шаңырақ салып беріпті. Мұндағы үйлерді толық қалпына келтіру үшін 166 құрылысшы күндіз түні еңбек етуде. 3 техника күші жұмылдырылып, 4 пластикалық цех іске қосылған. Үйдің анасы Қаламқас Әуезова оқиға орын алған сәтте жайбарақат өз шаруасымен айналысып отырған. Кенеттен қатты дауыспен астан кестен шыққан баспанасын тастай қашқан ол тек үйдің құжаттарын ғана алып үлгеріпті. Қазір бұл оқиғаны еске алғысы келмейді. Қызылорда облысының мынау құрылысшыларына ер азаматтан рахмет, келіп жағдайымызды біліп содан өзіміздің өтініш бойынша осы үйімізге жақын жердегі осы үйді бізге алып берді. Ол үйді үлкен күрделі жөндеуден өткізді. Зәулім сарай етіп 10 күн ішінде бізді осы жаңа қонысқа жайғастырды. Арыстағы жарылыс жаңадан салынып біткен көпқабатты үйлерге де зардабын тигізген. Мәселен, әскери аумаққа жақын Көктем 2 тұрғын ауданы маңында бой көтерген мына 3 қабатты 36 пәтерлі нөмірі 6-шы үйде қазір қайта қалпына келтіру жұмыстары басталыпты. Мердігер мекеме басшысы Талғат Бисеновтің айтуынша, су жаңа көпқабатты үйдің апаттан соңғы шығыны 18 миллион теңгені құраған. Мұны сараптамадан маман шақыртып есеп жүргіздік дейді ол. Жалпы құрылыстың жоба құны 270 миллион теңгеден асады. Төтенше жағдай кесірі себебінен мына қазіргі мына бітіп тұрған ғимаратымыздың бүкіл жаңағы қойған терезелері, есіктері жаңағы ударный волна дейді, сонымен ұшып кетіп жарамсыз жағдайға жетіп отыр. Біз құрылыс басқа бөліміне сараптаманы тапсырып, енді сол сараптаманың мына несін шешімін күтпестен қазіргі күнде мына салынып жатқан ғимаратты дер кезінде салып бітіріп ел игілігіне тапсыру мақсатында қазіргі мына жұмысшыларымыз жұмыс жасап жатыр. Бүгінде Арыста 5646 тұрғын үйдің қалпына келтіру жұмыстары басталып, оның 1100-ден астамы қалпына келтіріліп, 3 тұрғын үйдің құрылысы жаңадан жүргізіліп аяқталды. Мұндағы шаруаға 200-ге жуық құрылыс компаниясы мен жұмысшылар тартылған. Нұрбек Байбосын, Самат Нағашбекұлы, хабар 24, Түркістан облысынан.